Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Рома. Бүгін біз Live Russia проектін бастайтын боламыз. Бүгін бізде Live Russia проектінде біз не істейміз? Яғни біз уровенімізді көтеріп және де квесттерді орындайтын боламыз. Ал біз бастаймыз. Короче, біз мына жақтан бір квест алуымыз керек. Біз мынаны «да» дегенді басамыз. Так, басамыз да, сәл жүре тұрамыз. Мынаны көрсетті. Мынада не істейміз? Короче, достар, мен бұны бұрын ойнағам. Мынау не үшін екенін білмеймін, просто так тұрған сияқты бұл NPC. Мына, короче, мен мынаны, короче, сіздерді проектке шақыратын боламын. Проект, қысқасы, осы ойынға келіңіздер, қызық. Мен қазір осы жерде арендаға анау мынау алатын боламын. Маған 1000 теңге, 1000 рублей тап деп жатыр. Мен мақұл, табайық. Ал біз барып нефтезаводқа баратын боламыз. Достар, каналға тіркеліп, лайк басайық, арнаны қолдап қойыңыздар. Мен бұндай видеоларды күніге түсіруге тырысатын боламын. Достар, осындай видеоларды күніге көрген ұнайтын болса, сіздер менімен бірге ойнай аласыз. Live Russia, аты описанияда болады. Мен Москва сервері, яғни бірінші серверде ойнайтын боламын. Кірсеңіздер болады. Менде әзірге промокод жоқ, скоро шығарамын промокодымды. Қысқасы, бастаймыз. Так, өзіміз мына бастыққа келіп, өзімізден формамызды аламыз да, 1000 теңге табуға аттанамыз. Так, бізге бірінші негізінде 1000 теңге тапсақ, бізге тағы бір 1000 теңге береді. Достар, мен тез тез жасап тастаған болатынмын, сіздерге бұл қызық емес, мен тез тез бітіргім келді. И бізде, так, ал 260 20 мың, 260 20 теңге рубльдей болып қалды. Ал біз сол ақшамен өзімізге басқа да заттарды алатын боламыз. Так, бізге квестте бізге короче, бізге ближайшее место керек, ближайшее. Қысқасы, өзіміз таба салатын шығармыз. Жақында ана жерде бір магазин көрген едім, соған бара салатын боламыз. Ал біз бастаймыз. Короче, достар, бұда мен көптеп видео түсіретін боламын, яғни осы жерде мен бомж боламын қазір, кейін бай болуға тырысатын боламын. Достар, мен бұда семья ашайын ба, әлде ашпай ақ қояйын ба? Комментке өз ойларыңызды жазып отырыңыздар. Ашатын болсам, оған көптеген уақыт кетеді. Мен әлі оған ақша жинауым керек. Осы серверде ойнайтындар болса, шақырам. Менде просто интернет ұстамағаннан кейін мен біраз тұрып қалып жатырмын. Мына Галя атымен әпшемізге келеміз де, өзімізге телефон аламыз и өзімізге плюс сим карта аламыз. Так, плюс өзімізге сим карта и все. Мен просто заттарымды дұрыстап алғанмын и фук етіп өзімізге выбрать. Айбай, мына жақтан өзімізге сатып аламыз. Ал бізге қандай номер түседі екен? Әрине, так, осы номер түсті бізге, 300 рубль. Ендігі мә, мен біздің скутеріміз орнында тұр екен. Уф, шүкір, шүкір. Достар, осыны өйстіп біз өзіміздің транспортымызда отыратын боламыз. Достар, менде онша сетім дұрыс емес және де бұл ойында сәл аздап қатады. Маған осы жері ұнамайды. Былайынша, бұлда графика әдемі, көптеген заттар бар. Достар, достар, мында бір нәрсе көрген сияқтымын. Достар, мынау Блэр Рашанікіндей радар емес па? Ана штраф салып жіберетін, штрафтан бізге ақша түсетін, тура осындай тұр екен. И базар жоқ, Live Russia дамыпты, керемет. Мен бұл ойынға кірмегеніме почти бір жыл болып қалды. Достар, мен GPS ті қосып жіберейін банкті табу үшін. Бізге новый банк счет ашу үшін деген еді. А мына же, а, тоқта, қай жақта еді? Көрген сияқты едім. Отель дейді. А, вот, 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 вот. Біз қазір Арзамастамыз и біз Арзамас причал жеттік. Достар, мен тағы да видеоны қысқарттым. Достар, осы жерден, мына жерден бе еді, қай жерден еді? Достар, қысқасы, мен ұмытып қалдым бұл жерді не істеу керек екенін. Бұл не еді? Достар, менде сәл интернет қатып жатыр. Менде интернет дұрысталмай жатыр. Достар, мен келесі видеода интернетімді дұрыстап алатын боламын. Так, мынау дұрыс деді. Достар, короче, менде мен бұл жер емес екен. Мынау ма? А, жоқ, жоқ, жоқ. А, дұрыс па еді? Короче, қайтадан көрейікші, қайтадан. Так, открыть новый счет. И біз бұған так, өзіміздің номерімізді 14 14 деп жазып жібереміз. И далее. Все, бізге 5000 рубль түсті. И ендігі бізге не болып жатыр бізге? А, все, все, все. Короче, бізге сөйлес деп жатыр екен ғой. Қысқасы, сөйлесеміз өйстіп, анау мынау деп. Осылай сөйлесіп болғаннан кейін біз бітіреміз. И пропустить басайын ба или GPS-ті басайын ба? Отменить в GPS. Қысқасы, мен қайсысын бассам болады? А? Зона. Қысқасы, бізге права ал деп жатыр, права. Праваны алу керек бізге. Біз уже екінші уровеньге жақындап қалдық. Бар жоғы бізге бір үш ақ XP жетпейді. Достар, менде тағы да интернет қатып жатыр. Сәл жүріп жүріп көру керек. А, енді дұрысталды. Ал біз өзімізге арендаға алатын боламыз. Так, фукету арендаға аламыз. Так, фукет аламыз де, и өзіміздің и өзіміз аты не еді, қысқасы, осындай бір автошколаға баратын боламыз. Автошколада біз права алатын боламыз, яғни праваны сатып алмаймыз, яғни алатын боламыз өзіміз. Достар, мен бірақ бұны ұмытып қалған сияқтымын ше. Мә, негізінде бұны ойнамағалы біраз болып қалды, уже 1-2 ай болып қалды. 1-2 ай емес, даже бір жыл болып қалды. Достар, осы бір жылдың ішінде мен көп нәрсені ұмытып қалдым. Карта да өзгеріп кетіпті әжептәуір. Мен бұл жақта бұл мен баяғыда бұны 24/7 ойнайтынмын. Достар, мен осы жаққа, үй, осы жаққа жетіп алдым. Және де фукетіп кіреміз. Так, ана тұрған мына жерін тапсыратын еді. Мә, ұмытып қалдым ше көп жерлерін. Так, мынаған кіреміз. Хорошо. И а, ана жерден өткен екенбіз ғой. Мә, ұмытып кеттім көп жерлерді. Так, осы жерден өтіп өтіп жүреміз. И бізге өз жерімізге келдік. Достар, мен уже ұмытып қалдым, қалай еді? 2 2 1 ме еді? 2 1 2 ме еді? Қысқасы, мен бұны ұмытып қалдым. Так, 2 2 ме еді? 2. Аха, алло, алло. А, бәсе. И 2 1 2 и 3 пе еді мынау? 2 ме еді? Ну ладно, 2 дей берейік. Қысқасы, осыны өтіп тастау керек маған. Және де фукет өтеміз де. Не зеленский как? Ей, а, анда бізге праваның, короче, мынаның ответтері. Так, достар, мен бұны сәл ойға сақтау қиындау болып тұр. Мен келесі сериядан бастап мен өзімнің правамды алатын боламын. Қысқасы, осындай оқып алдым. Короче, егер мен дұрыс тапсыра алсам болады, ал дұрыс тапсыра алмасам, ұят. Короче, қысқасы, ұят болады. Алло, да. И бұған не еді? Достар, мен қайтадан ұмытып қалдым. Қайтадан көру. Мә, короче, мынаны көру керек маған қайтадан. Так, фук етіп қайтадан көреміз. Достар, мен бұны кейін өзім видеодан тыс жасап көретін шығармын. Мен әзірге бұны істей алмай жатырмын, не екенін білмеймін. Видеодан тыс жасайтын боламын. Достар, мен бұл жақта, достар, мен видеоны аяқтайтын боламын. Қош, сау болыңыздар, достар.